76.300 теңге үстіміздегі жылдың 2-ші 90-ында әр солтүстік қазақстандық орташа есеппен дәл осынша сомаға шығындалған. Бұл 2020-ның сәйкес мерзімімен салыстырғанда 23.6%-ға көп екен. Қаражаттың жартысына жуығын жерлестеріміз азық-түлікке жұмсапты. Оның ішінде ай сайын 10 мың теңге ет пен шұжыққа бөлінген. Нан мен макарон өнімдеріне бағытталған қаржы әр адам басына шаққанда 6 мың теңгені құрады. Кірістің 3-тен 1-ін теріскейліктер тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, ал 21%-ын азық-түлік емес тауарлар үшін төлеген. Айта кету қажет, қала тұрғындары ауылдағы ағайынмен салыстырғанда ай сайын 1-7 есеге көп шығындалады.